Есімім Рахым Думан, жасым 26-та. Қарағанды облысы Сәтбаев қаласынан келдім. Ең алғаш сахнаға 6 жасында шығып өнер көрсеткен Шәмші Қалдаяқовтың Ақмаңдайлым әнімен шыққан болатын. Негізі көп спорт түрлерімен айналысқан, бірақ ең көп айналысқаным сол футбол. 10 жасымда барып қатыстым. Одан кейін республикалық жарыстарға, облыстық бүкіл турнирларға қатыстық. Көп нәрсені сыртқа шығармаймын. Өзім осындай жай болған соң, мен өзімді андай драйвті әндерді көп ұнатпаймын. Лирикалық әндерге жақын сондай әндерді тыңдаймын. Атақты болу сондай мақсатым жоқ. Қазақстан дауысы жобасына келу мақсатым өзімді көрсету және де музыка әлеміне қадам басу. Кеттік. Рахмет сіздерге. Рахмет. Бұрылмағандарыңызға үлкен рахмет. Думан жобада құттықтаймыз шын жүректен. Браво, браво. Саламатсыздар. Тағы да таныстар болып шығып келді ма? Ассаламу алейкум. Таныстарыңыз бар тағы да? Иә, өзіміздің ағыласының баласы ғой. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Сіздер көргендеріме қуаныштымын. Есімім Думан. Думан. Қарағанды облысы Сәтбаев қаласынан келіп қалдық. Думан. Мен бұрылған себебімді айтайын ба? Маған сіздің дауысыңыздың ана жүрек бар ғой, жүрек, жүрегім еріп кетті кәдімгідей. Ой. Қуаныштым, көп көп рахмет. Думантай, Музарт Лайфтың қатысушысы. Да. Қуандық Рахымның бауыры. Солай ма? Енді мен ғана қарадым ғой саған. Көңілген түспеді деген. Сізді қарайды деген үмітте болған өте. Шын ба, рас па? Шынай ма? Иә. Ондай болса мен өте қуаныштымын. Қош келдің. Сені құшағымыз жая-жая мен қарсы алдым деп. Құтты болсын, сен жобадасың. Ура! Думан,
Думантай, сәттілік. Келесі айналымда өткен Думан да келіп қалды. Құттықтаймыз, құттықтаймыз. Ал, ағашаға құшақтай қой. Қолдауы деген тым бөлек болды.